Павлодарлық мұғалімдерге әдістемелік воркшоп ұйымдастырылды. Табысты мұғалім, табысты оқушы атауымен өтіп жатқан іс-шараға мектеп директорлары, олардың орынбасарлары мен мұғалімдер қатысуда. Толығырақ алдағы бейне материалда. Жеті түрлі ілім білетін ұрпақ тәрбиелеу бүгінгі күннің басты міндеттерінің бірі. Бұл ретте өскелең ұрпаққа жол сілтейтін мұғалімдердің еңбегі ерен. Ұстаздар қауымы бас қосқан ауқымды шара облыс орталығында алғаш рет ұйымдастырылған. Воркшоп барысында қатысушылар педагогтердің тұлғалық дамуы, оқытудағы заманауи тәсілдер сияқты мәселелерді ортаға салды. Табысты мұғалім, табысты оқушы тақырыбында сөз қозғалып, білім берудегі функционалдық сауаттылық жайы талқыланды. Іс-шараға бас аяғы қаланың 3000-ға жуық педагогы тартылған. Негізгі мақсаты бұл воркшоптың ұстаздармен білім берудегі білім беру саласындағы менеджерлерге біраз ойлармен бөлісу, әртүрлі сұрақтарды талқыладық. Бұл жерде функционалдық сауаттылық мұғалімдердің жаңағы 21-ші ғасырдағы қазіргі рөлі, бұдан бөлек жаңағы басқару менеджмент туралы да біраз сөздер қозғалды. Бұдан кейін жаңағы қазір сол мектеп басшылары, мектеп директорларының орынбасарлары қазір шеберлік сағаттарға өтіп, жаңағы әртүрлі сұрақтарды талқылайтын болады. Семинардың алғашқы күні сынып жетекшілерінің бір тұтас тәрбие бағдарламасын игеруге бағытталды. Қатысқан мұғалімдерге біліктілігін арттыру бойынша сертификаттар табыс етілген. Жиында сөз алған спикерлер де арнайы таңдалыпты. Білім саласында қордаланған мәселелер мен оның шешу жолдарын елімізге белгілі мықты мамандар айқындады. Әртүрлі спикерлерді шақырдық. Астана, Алматы қаласын және Zoom арқылы қосылды. Сосын жаңағы өзіміздің қалалық шеберлік дамыту орталығы, өрлеу орталығының мамандары, басшылары келіп, біраз өз ойларын бөліскен болады. Мұғалімдерді дайындайтын тренерлер, яғни жаңа бізде шеберлік орталығының тренері өз ойын бөлісті. Кеше бізде өрлеу орталығының басшысы, яғни эмоционалдық интеллекттің дамуы, жалпы білім беру саласында эмоционалдық интеллекттің қаншалықты балаға әсерін тигізетіні туралы біраз ойлармен бөліскен болатын. Педагогикалық шеберлік сағаттарына қатысқан ұстаздар алған білімдерін ары қарай өз мектептерінің білім беру жүйесін енгізбек. Білім берудегі жаңа әдістерді мектептерге таныстыру мақсатында жұма күні барлық білім ордаларында семинарлар өткізіледі. Бүгін біздің мектебімізде осы Павлодар қаласының мектептерінің педагогтары жиынып, арнайы мектебімізде воркшоп ұйымдастырды. Бұл воркшоптың басты мақсаты мұғалімнің кәсіби құзыреттілігін одан әрмен қарай дамыту. Жалпы бүгінгі воркшопта осы Павлодар қаласының мектептерінің үздік ұстаздарынан құралған арнайы спикерлер өздерінің тәжірибесімен бөлісті. Бұл тәжірибелерде біз заманауи білім беру саласындағы заманауи ақпараттық технологиялармен таныстық, және де жас ұстаздар үшін, және де мектеп мұғалімдері үшін бұл өте пайдалы әрі де қызықты воркшоп бағдарламасы болды. Сегодняшнее мероприятие действительно интересно. Бүгінгі шара өте қызықты болды. Барлық ұстазға пайдасы зор. Воркшоп білім бөлімі мамандары мен ұстаздыққа енді қадам басқан жас мамандардың барлығын қамтыды. Біз үлкен тәжірибе алу мүмкіндігіне ие болдық. Еліміздің әр өңірінің ұстаздарымен білім алмастық. Маған воркшоптың көп бағыттылығы ұнады. Бұл павлодарлық мұғалімдердің жан-жақты дамуына жол ашады. Аталған жиын барлығына пайдалы, қызықты болғанына сенімдімін. Жиған білімді алдағы 2-90-да іске асыруға ниеттіміз. Разных городов Казахстана сегодня это очень интересно. Мемлекет басшысы білім беру саласындағы бірқатар маңызды мәселеге тоқталған еді. Білім беру жүйесін жоғары білікті мамандармен толықтыруға баса мән берді. Жас мұғалімдерді қолдау және педагогтердің біліктілігін арттырудың маңызы зор екенін айтты. Бұл ретте қалалық білім бөлімі білім берісіне озық әдістерді енгізе отырып, аталған шараны дәстүрге айналдыруды жоспарға алды. Ақмаржан Қалымбек, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.